Алимент төлемегендер де қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Алматыда сот орындаушылар алименттен жалтарған борышкерлерден биыл 85 миллион теңге өндірген. Жыл басынан алимент төлеуден бас тартып, сот үкімін орындамаған 6 борышкер қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Бүгінде Алматы әділет департаментінде борышкерлер бойынша 1800-ге жуық іс қаралып жатыр. Қасақана жалтару фактілер бойынша 82 адамды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Оның ішінде әкімшілік жауапкершілік өздеріңіз білесіздер. Бір тәуліктен 5 тәулікке дейін қамау жазасы шарасы бар. Осыны қолданып отырмыз. 6 қылмыстық іс қозғалды. Сондай-ақ, соңғы жарты жылда 244 алматылық банктер мен микроқаржы ұйымдарына қарызын өтей алмай үйінен айырылған. Былтырғымен салыстырғанда бұл көрсеткіш 40% көп. Демек, қазақстандықтардың қарызы көбейіп, оны төлей алмайтындардың қатары артқан.